Құрметті телекөрермендер, бүгінгі әңгіме тақырыбы Қазақстанда спорттың дамуы. Соңғы жылдары өте белсенді және өте үлкен жетістіктерге жетіп жатырмыз. Осы әңгімені талқылау үшін бүгінгі студиямыздың қонағы Қазақстанда жалпы қазақ жігіттердің арасында әлемде ауыр атлетика бойынша бірінші рет чемпион болған Жасұлан Қыдырбаев келіп отыр. Қош келдіңіз. Саламатсыз. Жасұлан Балғабайұлы Қыдырбаев 1992 жылы Алматы облысында дүниеге келген. Қаркен Ахметов атындағы спорттағы дарынды балаларға арналған мамандандырылған мектеп-интернатты бітірген. Ауыр атлетика бойынша Азия чемпионы. 2014 жылы Алматыда өткен ауыр атлетикадан әлем чемпионатының 94 келі салмақ бойынша алтын жүлде иегері. Жасұлан, саған бірінші сұрақ, біздің жастар бар, көрермендер бар. Әлем чемпионы қалай болды? Қай жерден шықты? Қысқаша өзің туралы бір ақпарат берсең, қай жерде дүниеге келдің, қай ортада, отбасың, ата-анаң, жалпы өзің тұрған жеріңді барлығын қысқаша. Өзім қарапайым отбасынан болам. Райымбек ауданы Саржаз ауылында өсіп, сол ауылда дүниеге келіп, сол ауылдан бастап, сол жақта егінеп, шөп шауып, мал қарап, ауылдың шаруашылығын істеп жүріп, жаттығу істедік. Ауылда спортпен жаттығуға қандай мүмкіншіліктер болды? Енді спорт залдары мысалы жаттығу үшін. Өзіміз шамамыз келгенше жұмыстар істейміз. Ағайларымыз шамасы келгенше жаттығу залын әдемілеп қояды, сәнділеп қояды. Әке-шешем қарапайым. Қандай қызметтері? Әкем электрик өзі, шешем мұғалім, тарих пәнінен сабақ береді. Мұғалім. Өзі патриоттық мұғалім мамамызы. Дұрыс тәрбиелеген ғой. Дұрыс тәрбиелеген, Бұл жерде мысалы мынандай көзқарас бар. Енді көп жастар қазір бізде де ауылда тұрады. Мысалы сен тек қана қазақтың арасында бірінші чемпион емес, жалпы ауылда дүниеге келіп, ауылда өсіп, сен қазір әлем чемпионы болып жатсың. Мысалы, ауылда қазір тұрып жатқан көп жастар бар. Сол ойлауы мүмкін. Қалған жастарына спортпен айналысамын десе мүмкіншілік көп. Спорт залдар бар, жаттығушылар бар, әртүрлі орталықтар бар, колледждер, арнайы мектептер. Ауылда қиындау. Мысалы, ауылдың қаланың балдарын салыстырғанда қазір дене шынықтыруға, жарты спортпен айналысуға ауылдың балдарына, мысалы, қаланың балдарын салыстырғанда қандай айырмашылығын көресің? Айырмашылық еңбекқор болады. Ауылдың балалары еңбекқор. Олар қиыншылықтан қорқпайды. Олардың күн тәртібі олардың қатал, нақты уақытымен. Үйдің тіршілігіне қарап. Мысалы, малды қарау керек, шөпті шағу керек. Шөп шағу керек, мал қарау керек, жаттығуынан да үлгеру керек. Соның бәрі күн тәртібінің өте түзу, жақсы екенін білдіреді. Енді қалада бостық бар ғой. Ұйықтап қалады, анау болады, мынау болады. Бірақ әр баланың, әр спортшының, әр осы жасөспірімнің болашақта бір чемпион болатын, болашақта өзінің арманы мақсаты, оны сақтап қалса, ол чемпион болатыны анық. Жалпы чемпион болған адамға ертең егелік жасайтындар көп. Мысалы, мен көмектестім, мен жасадым, мен де оны талайын көріп жүрміз. Мысалы, сенің чемпион болғанда, осы бүгін бірінші рет шығып отырсың, мысалы, чемпион болғанға кім әсер етті? Енді бұл жарыста нақты көмектескен бұл халқым біріншіден қолдау көрсеткен. Екіншіден бапкерлерім. Өзім Бектемир Тойшан, Дәулет Әділгазин, Ержас Болтаев деген ағайларым. Ол кісілердің үлкен үлестері зор. Бірақ Илья Ильинді бапкерлері осы жігіттер ғой? Бәріміздің біргесіңдер ғой. Бір Илья Ильиннің командасымыз. Сол осы команданың бапкерлері, аға бапкерлері осы үш кісі болады. Оған дейін осы командаға мені түсінмей үлес қосқан тағы бір бапкерім бар, Бекен Бекмұхамбет деген. Ол кісі енді Ильяға да кезінде көп көмектескен азамат. Осы бапкерлеріміздің көп үлес тиді. Өте өз жұмысын нақты білетін кісілер. Ауылда көп инфрақұрылым жоқ. Сен бірақ чемпион болу армандап, қалаға қалай келдің, сол туралы айтып бер. Мысалы, қалай спортқа қызығушылығың, мысалы, үлкен спортқа қалай келдің, сол туралы айтып бер. Мен ауылда тек қана күрес қанақ болды, күреске қатысып жүрген кезім еді. Содан Алматыға дарынды балаларға
арналған спорт интернатына, Кәркен Ахметов атында. Соған түсем деген арман болды. Ол арманға жаңағы неше жасында келдің сонда сен? 13 жасымда келдім. Сол армандап, сол арманмен келген едім. Сен күрестен зілтемірге спорт мектебінде ауыстың? Иә, спорт мектебіне ауысып, сол спорт Дарынбаларға спорт интернатына түскеннен бастап, мен ауыр атлетші болып, зілтемір көтергіш спортшы болып шықтым. Соны біз сояқта оқып жүріп, сол мектеп интернатын бітіргенде, мен сол бірінші рет 18 жасымда Азия чемпионы болдым. Азия чемпионы болдың. Мен ойымша өзің бар, дәл осындай сен сияқты талантты спортшылар бар, бірақ енді оған жағдай жасалмады. Мысалы, сені көп жағдайда Илья Ильинмен салыстырады. Илья Ильин да өзі спорттық өмірінде жоғарғы көтерілген 17 жасында чемпион болды. Сосын Пекин олимпиадасын ұтты, сосын бір жағдайлары болып төмен түсіп кетті, дұрыс жаттығамады, қиыншылықтар туындады. Сосын қайтып көтерілді. Мысалы, сен де білетін әлем чемпионы болдың, кейін 1-2 жыл көрінбей кеттің, өзің жаттықтың, қайттан орнына келдің. Бізде осы уақытқа дейін жаңағы бапкерден бапкерге ауысып кезінде, содан да біраз жаңағы бір ауыр жарақат алған едім. Ауыр жарақат алып, осы спорттан, үлкен спорттан бір 2 жылдай демалдым. Енді қанша дегенмен жаңағы жарақаттағаннан кейін қандай болмасын, адам баласына сескеніп қалады. Қайттан жаңағы зілтемірге баруға сескенеді. Қиын кезде кім көмектесті саған? Одан бұрын сен чемпион болдың. Иә. Сосын жағдайың болмай шығып кеттің. Өзімен өзің 1-2 жыл жүрдің. Мысалы, сондай бір қиын кезеңде қасыңда нақты қолдау кім жасады? Кімге бір ырзашылығыңды білдірер едің? Енді әке-шешем ғой біріншіден. Сол кезде жаңағы енді мені үйренем, келінсірем деген жаңағы өзімнің қазір келіншегім. Сол жылы, сол қиыншылық жылында сол кезде жанымда болып, жанымда тауылып, екеуміз сол жылы жаңа үйлендік. Үйленіп, үй болып, мені жаңағы екеуміз мені сборыңа бар деп, сборға жіберіп, мен әке-шешеме баласының орнына бала болып қалған. Келін. Иә, келін. Менің орныма бала болып қалған, қыздың орнына қыз болып қалған. Сол өзім келіншегім. Келінде мен естігенім спортқа қатысы бар. Иә. Мен естіген үлкен жетістігі бар. Өзі келін туралы айтып кетсеңіз, енді көпшілік естісін отбасыңыз туралы. Енді келіншегім өзі үлкен бокспен айналысқан. Бокспен? Иә. Қыздардың боксы болсын? Иә, қыздар бокспен айналысқан. Жаңағы өзімізде Қазақстанда әлі сол әйелдер боксы ашылмай жатып, боксқа қатысқан бір өзім бір боксшы келін деген өте сирек кездесетін шығар. Сондай бір қатты мінезді. Иә. Енді сонда кәсіби спортшы ғой? Иә, кәсіби спортшы. Маған қарағанда оның жаңағы спорттық тәжірибесі көп қатысқан, көп жерлерді көрген. Жаңағы оңда спортта үлкен үлесі бар. Әлем чемпионатына бардыңыз. Енді мен білетінім, 94 салмақта сіз ғана емес, Сидов барды. Бірінші тізімде Сидов тұрды, екінші болып сіз тұрдыңыз. Енді көбінесе Сидовтан күтті барлығы. Енді танымалы, бұрыннан бері келе жатыр. 94 салмақта мысалы бірнеше спортшымыз бар. Бұл жерде жеңіп шығуға қандай сізге бір әсер етті, бір қандай жағдай әсер етті? Жарысқа басты бұл жарысқа маған түсу мақсат болды. Осы жарысқа түсу менің мақсатым болды. Көптен бері шықпай жүрдің? Иә, енді 2 жыл демалу деген оңай емес әр спортшыға. Уайымдайдан қандай форма қандай екен дедім. Содан 2 жыл аралығында жарысқа шықпай осы 94 салмаққа түстік. Сол кезде жаңағы басты менің мақсатым ол осы Қазақстанның салмағын жіберіп қоймау, беріп қоймау. Қалай Қазақстан салмағы? Бұл 94 салмақ, енді өзіміздің танымал Илья Ильин. Осы Илья Ильиннің бізге жаңа 94 Қазақстанға сақтап кеткен салмағы ғой. Шегелеп қойған ғой Қазақстан 94-те жеңіп шығады деген. Жеңіп шығады деген. Ұтылмаған. Ильяға ұтылмаған. Сол үшін де ертеңде енді біз ұтылып жатсақ, ұят бола ма? Намыс қорғаймай қалғандай бір сезімде боламыз деген сондай. Ильяның артында еріп жүретін жігіттер жоқ екен дейді ғой. Иә, намысқа тырысып, өзіміздің жаңағы 94 салмақ дүние жүзінде танымал ғой енді. Қазақстан десе 94 салмақ еске түседі.
Соның танымал салмақ, сол намысты қорғап қалу. Қазір Илья Ильиннің командасы бар деген ұғым пайда болды. Бұрын енді жалпы ортақ ұлттық құрам болды. Қазір Илья Ильиннің командасы бөлек жаттығады. Илья Ильин командасының ерекшелігі не деп? Енді Илья Ильиннің өзінде ғой. Иә. Илья Ильиннің өзінде қайда жүрмесе мысалы бәрі таниды. Қандай қасиеттері бар Ильяның мысалы? Ильяның қасиеті енді мақтап өтсек, бірден бір мақтап өтетін болсақ, ол әлі бір рет ұтылмаған. Оны шетелдерде жаңағы бір қандай спортшы ретінде көреді, бәрі тура Ильяны қолынан ұстаған және арман көреді. Ол үшін бізге де мәртебе, оның бірге бір залда қасында жүр. Иә, қасында жүр. Жаңа Ильяның командасы ашылғалы бері ең бірінші спортшылар болып, мен бірінші бастап кірген едім Ильяның командасына. Жалпы мен өткенде Ильямен сөйлестім, сені бір жақын інісіндей көреді. Қайта сені айтады, Жасұлан бейтті, Жасұланға айттым, Жасұланды үйреттім, қасыма ертіп жүрмін дейді. Сол рас қой. Араларында бір ағалы інілі қарым-қатынас бар ғой мен. Бар, иә. Өзімнің жаңағы бір үлкен ағамдай Ильяның өте үлкен бір несі бар. Анау адамды жандырады, адамға рух береді, патриоттық сезімі мықты да. Жаңағы бір залға кіргенде басқа балалар жаттығу істей алмай жатса, сол Ильяға қарап, Ильяның артына ілесіп, ол артында жаттығу жүріп кетеді. Адамды өзінің жаңа командасын алға тартып біледі да Илья. Сондай қасиеті бізде жаңағы шетелдер қызғанады, мысалы. Кейбір спортшылар қызғанышпен қарайды. Қазақстан десе, жаңа Ильяға бір қызғанышпен қарайтын адамдар бар ғой. Сондай біз мақтанып тұрамыз. Ильяның командасына екенімізге. Қазір жастардың әлеуметтік желіні көп пайдаланады. Мысалы, өзің келетін туралы мен интернетке жазып едім. Мынау Инстаграмда өзіңде барсың ғой, Инстаграмда. Бір сұрақ қойыпты. Анар Валиева Сидовтың алдын ала чемпион деп жариялап берді ғой. Ол кейін көңілсіз тұрды. Сіздің одан озып кеткеніңіз оны есеңгіртіп тастағандай. Қазіргі қарым-қатынастарың қандай деп сұрақ қойыпты. Қалай жауап бересің? Бұл шынымен де көбісін ойландыратын нәрсе. Иә, бәрі көбінің аузында осы сөз, осы сұрақ. Бірақ екеуміздің қарым-қатынасымыз жақсы. Екеуміз осы уақытқа дейін бір командада, бір жаттығу залында, бір жаңа жататын орында, біз бір асханада тамақ ішіп жүрген спортшымыз. Жарыс орында енді ол жарыс болғаннан кейін әрқайсысы өзінің күшіне сенеді. Мықты жеңеді, қалғаны қалады. Енді бұл да ол сен жеңісің, ол Сидовтың да жеңісі ғой. Иә, мен жеңісім, Сидовтың да жеңісі. Дұрыс айтасың аға. Ол өйткені біз бір командада істейміз. Сол Ильяның командасында бір командада істейміз. Екеуміз біріміздің атағымызды шығарып жүрген спортшылармыз. Енді әр спортшының болашағын сұрайды, алдындағы мақсаттарын. Бірақ қазақта тағы алдын кеспеу деген бар. Сол себептен енді ұтасың батпайсың деп сұрамаймыз. Алдың кескің келмейді, бірақ дайындық қалай жалпы, алдағы жоспарларың қалай? Алдағы жоспарлар келесі жылғы әлем чемпионаты Америка штатында, Хьюстон қаласында болады. 11-ші айда. 94-пен шығасың? Иә, осы 94 салмаққа қаламыз. Оған жаттығу барысы осы жаңа жылымыздан басталады. Басталып, бірінші жаңағы өзіміздің қалыпқа келтіретін арасында жаңа емделетін жерлер бар. Емдейтін жерімді емдеп, содан кейін жаттығуды бастаймыз. Қайтадан басынан бастап, әлем чемпионатына дейін дайындаламыз. Енді әлем чемпионатына былай тұрсын, мен өзім олимпиаданы ойлап отырмын. Дұрыс. Енді өзіміздің күш қуатымызға сеніп, бір қолдауға сеніп, олимпиаданы ұтамыз. Рахмет, Жасұлан. Өзіңе де сәттілік тілегім келеді. Алдағы шығатын шындарың көп, белестерің көп. Үлкен алдында тек қана жеңістер болсын. Іске сәт дегім келеді. Рахмет. Рахмет.